Жүзден аса дертке шипа, жан қадауа медициналық жабдықтармен мәлім Ресейдің ел атым зауытының Шымкенттегі өкілдігі тағы да мерекелік жеңілдік жариялады. Шымкенттегі медтехника дүкенінде 15 мамырға дейін акция өтеді. Онда өзінің тиімділігін дәлелдеген құрал жабдықтар өндіруші зауыттың арзан бағасымен сатылымға шығарылмақ. Ресейдің Елатом қаласында өндірілген бұл жабдықтардың тиімділігі уақытпен дәлелденіп, көпшіліктің көңіліне шығып үлгерді. Негізінен физиотерапевтік емді үйде қабылдауға арналған құрылғылар еш зиянсыз, қолдануға ыңғайлы. Мұндағы жүгірмелі магнитті импульсті өріс денеге 18 см тереңдікке дейін еніп, ағзаңызға оттегінің жеткізуін жеңілдетеді. Алмақ 01 деп аталатын мына құралдың өзі 49 дертке шипа. Қан қысымының жоғарылауы, қант диабеті, жүйке аурулары тіпті күйік шалған кезде де ас қазан, ішек, тамақ пен өкпе суықтағанда да таптырмайтын жабдық болып есептеледі. Аппарат өте хорош для лечения остеохондрозов, артрозов, артритов. Алмақ 02 магнитті терапевтік құрылғы. Оны стационарлық және үйде қолдануға болады. Мысалы, остеохондроз ауру, қан қысымының жоғарылау жүйке жүйесінің аурулары, тағы сол сияқты жүзден аса ауруға ем. Мұнда сонымен қатар бас ауруларының барлық түрлерін биомагниттік өріспен емдейтін диамақ құрылғысы да бар. Бастың сақинасы ұстаса, немесе тізеңіз бен сүйек буындарыңыз сырқыраса, осы құралдарды қолдану арқылы үйде ем қабылдауға мүмкіндік береді бұл жабдықтар. Диамақ құрылғысы паркинсон, мигрен, ұйқының және жүйке жүйесі жұмысының бұзылуы, бас ауруы секілді көптеген ауруға ем болып табылады. Бұл құрылғыларда магниттік өрістің пайдасы сол, қанның құрамында оттек алмасу процесін жақсартып, дертіңізді жояды. Бұдан өзге құлақ мұрын, тұмау мен суықтағанда қолдануға болатын унилор құралы, ерлер мен әйелдердің жыныстық суықтау дерттеріне дауа табатын стимел жабдықтары 15 мамырға дейін алдағы 4 күн бойы үстемесіз зауыт бағасымен сатылмақ. Медтехника дүкенінің мекенжайы Шымкент қаласы Республика даңғылы 26 үй, электрон аялдамасы, байланыс телефоны 56 36 24. Нұрмахан Кенжехан, Али Мәлік, Олжас Байтуф, оңтүстік ақпарат.